Неге жақсы жігіт? Неге мен таң қалып жүрмін, Камила ханым? Неге осындай жігітке үміткер кемей жүр? Қыздар қайдасыңдар? Мен де таң қалам соған. Таң қалам. Екі рет ортада болды, бірақ өзі таныстыққа ниет білдірді, иә? Өзінің үміткері қашан келеді екен? Тілек деген тап-тамаша жігіт. Қыздар, неге көрмей жүрсіздер? Камила ханым, сонда мейірімді, мысалға мен былай ойлаймын. Енді сөзімді аяқтай кетейін. Мысалы, тілекке бұйырса үміткер келсе, ол сол үміткерді қалай бағалайды? Yeah, қалай бағалайды? Шын айтам, ол енді ләйім жақсы болып кетсін, бірақ дегенмен қалай бағалай біледі бұл? Соған мен таң қаламын, неге келмей жүр бұған деп. Сол себепті құрметті арулар, келіңіздер, мынандай жігіт күшті жігіт. www.1bolayik.kz сайтына өтініш толтырсаңыздар болады, бірақ кім біледі, бәлкім дәл қазір келген шығар, оны Dark Star тобы көрсетеді. Келіңіздер. Біле алмаймын мен ағаш. Жоқ, жақсы биледің ғой. Қалай ма? Күшті, күшті жарасады екен. Жақсы, ритмға түсу ғой ең бастысы. Қай трендке? Ана бір қазір новый тренд болып отыр ғой, это маймылдың денесі дейді. Біз жаңа ғана түсірген ба? Венера құмды түсіреміз. Инстаграм желімізден қарасаңыздар болады. Иә, бір күшті тренд түсірген болатынбыз жаңа ғана деп. Жарнама жасап кетейік та, иә? Неше жыл жүрміз Венера мынау жерде? Бір де бір рет өзімізге жарнама жасамаппыз. Мен жоқ түсінбедім, в смысле маймыл деп андай басып кетсең. Жоқ, сен ұқсайсың деп жаңа елесіп кетсін шынымен, иә? Соны өзің істеп отырсың конкретно деп. Жоқ, Саган, Нурба, мен сендерді сыйлаймын бауырларым. Кішкене серьезно балама, мен сені жақсы көремін, сыйлаймын, қойыңдар, иә? Иә, төбелес жоқ. Ұрыс жоқ. Төбелеске жол жоқ. Махаббат қана бар біздің студиямызда. Дайынсың толықтай? Дайынбыз. Күдігің бар ма не? Күдіктеніп отыр Нұрболат. Точно дайынсың ба? Дайынбыз, иә. 100%-ке ма? Дайынбыз, иә. Әйтпесе жеңгелеріміздің бәрі кетіп қалып отыр. Тез үйленші бол, тез бір жеңгеде отырайық та бізде. Шаршап кет. Қашанғы інілеріңді мына жерде сәлем сал деп отырасың. Бізде шай жеңгеміз қолынан шай ішейік те. Иә, інілеріңе ақыл айтпастан бұрын өзің үлгі көрсетпейсің бе, Самғат? Жарайды. Көрсетем. Самғат толықтай дайын. Ендеше көп ұзатпай үміткерді ортаға шақырайық. Келіңіз. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Дауыс мені тұр ма? Дауысыңыз естіліп тұр. Еш қобалжымаңыз, уайымдамаңыз. Танысайық сізбен. Есіміңіз? Есімім Альбина, Ақтау қаласында тұрамын, Ақтау түкімін. Керемет. Батыс, енді жерлес десек те болады, иә? Альбина, жасыңыз нешеде? 18-де. Ой, жаным ау, 18-дегі ақтаулық қыз келді. Самғат өзі асығыс, танысқым келіп отыр деп асығып отыр, бастай ғой. Альбина, иә? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Мен таңдап келгеніңізге рахмет. Қай қырымды көріп, қандай харизмамды көріп, қай жерімді көріп келіп қызығып келдіңіз енді, иә, таңдап келдіңіз. Мен TikTok желісінде көретін едім Самғатты, маған былай ұнап жүрді, қарап бақылап жүрдім, өзіне де инстасына жаздым, бірақ оқыған жоқ. Сосын редакторларға шықтым, былай білмеймін не екенін, тартты қылықтары өзіме. Тартымды жігіт, иә? Иә, тартымды жігіт. Иә, немен айналысасыз? Немен айналысам деген стилист мамандығын бітіргенмін. Қазіргі таңда Алматыда тұрасыз ба, Ақтауда тұрасыз ба? Ақтауда тұрамын, жалпы Алматыда енді білмеймін, көре жатармыз. Жалпы тұру Алматыда да ойымда бар. Сонда Самғат үшін келдіңіз бе Алматыға? Алматыға ма? Жалпы енді тәтелерім дей берейін, солар үшін бір жаны қыдырып та келдім. Жаңа қала, жаңа жер көрейін деп. Кіріп шығайын деген. Адамдап қыдыртар енді. Күтемін. Иә. Соңғы ара қатынасыңыз, жалпы 18 жаста қандай ара қатынас болады екен жалпы? Сонда да сұрай қояйын, соңғы ара қатынасыңыз қалай болды, қанша уақыт бұрын? Енді соңғы ара қатынас дегенде жалпы мен кезінде күйеуге шыққанмын. Иә, бір ұлым бар, но біздер заңды түрде некеде болмадық. Иә. Бір жаста ұлым. Тоқтаңыз, Альбина. Альбина, сіздің жасыңыз 18-де. Иә, 18-де. Және тұрмыста болғансыз. Иә, бірақ заңды түрде емес. Енді ол түсінікті, иә, себебі мені алып қашып кеткен. 18-ге дейін енді сіздерге заңды түрде рұқсат бермейтін еді ғой. Иә, иә. Неше жасыңызда алып қашып кетті? 16. Ой. 16-ға толып болғаннан кейін алып қашты ма? Жоқ, 16 жасқа енді толайын деп атқан кезде. Тіпті 15.
15 жасыңызда? Иә, солай десем де болады. Мәссаған. Қалай болды бұл? Қалай болды дегенде бір-бірімізді жақсы көрдік. Сөйлесіп танисыз сол жігітті. Ал? Таныс жігітіңіз ғой, жүріп жүрген жігітіңіз алып қашты. Жүрген жігітім болды. Жасы неше дейді? Мен 3 жас үлкен. 18-дегі жігіт пе еді? Иә. Қалай бұндай шешімге келді? Өзі де жас болған екен. Бір-бірімізді қатты жақсы көрдік. Менде қарсылық болмады. А, келісіммен? Иә, келісіммен. Ата-анасы бұған жол берді, иә, жігіттің кәдімгідей. Иә. Сіздің ата-анаңыз сол нәрсеге қалай қарады? Менің анам енді кез келген ойлаймын, ата-ана баласының шешімін қолдайды деп. Бірақ 15 жаста өйтіп қолдаудың қажеті жоқ деп ойлаймын негізінде, иә. Өзімде қарындасым бар, ондай нәрсеге қимас едім. Енді бірақ енді айтасыз ғой, балам бар деп. Әкесі туралы сұрасақ. Әкесі енді жақсы қарым-қатынасамыз, дос ретінде. Бала екі жақта да жүре береді. Бала енді әкенің де оған мейірімі керек, ананың да мейірімі керек. Баланы айтасыз. Қанша уақыт бірге тұрдыңыздар? Неше? Мен так 18-ге жақындаған кезде қателеспесем, кетіп қалдым. 18-ге жақындаған кезде енді шамамен 3 жылға жуық бірге тұрдыңыздар ма? Иә. Ұлыңыз нешеде? Келесі ай бірге толады. Аяғыңыз ауыр кезде кетіп қалдыңыз ба? Жоқ, 17 жасымда мен босандым. Сосын жақындаған ажырастыңыздар ма? Кешірім өтінем енді, былай сұрақ астына алып жатқанымызға. Бірақ енді Самғат үшін маңызды дүниелер сияқты. Ол нәрсе, иә, мен үшін маңызды негізі. Өте қатты маңызды. Былай ғой, менің сұрағым келіп тұрғаны, нақты нүктесі қойылған дүние ме ол жалпы? Иә, нақты. Қанша уақыт болды ажырасқандарыңыз? Так, неше? Есімде жоқ. Енді шамамен қыс болды ма, күз болды ма деген мезгіліне есіңізде бар ма? Так, қателеспесем, 4 ай бұрын шығар, қателеспесем. 4 ай? 4-5 ай бұрын. Мен соны сезгеннен бұл сұрақтарды қойып жатырым да. 4 ай деген меніңше көп уақыт емес сияқты. Нақты нүктесі қойылды ма? Нақты, иә, нүктесі қойылды. Жалпы ата-анаңыз осында келген сол бұрынғы жұбайыңыз сол нәрсенің барлығын біле ме? Енді айтып отырсыз ғой, қарым-қатынасымыз жақсы деген сияқты болып келеді. Қарым-қатынас дегенде тек біздің арамызда бала жайлы әңгіме болады. Бала не істеп жатыр, бір-бірімізге фото, видео, тек бала қалай, керек заттары бар ма? Көмектесіп тұрады иә сізге? Иә, мен де оларға көмектесіп тұрамын. Бала айтып отырсыз ба, өтірік айтып отырсыз ба? Просто менің басыма сыймай жатыр да, сәл пәл бір өтірік қосып жатқан сияқтысыз. Білмеймін. 15 жаста мам, мен біреуді жақсы көремін, кеттім өлемін деген ол қалай? Жоқ, 15 емес, мен ну енді қазір білмеймін, қобалжып тұрмын, ойымды жеткізе алмай жатырмын дұрыс. Нешеде болғансыз? Альбина, жыламаңызшы. Мен түсінемін, қыз баласы үшін бұл оңай нәрсе емес. Түсінемін. Қыз баласына оңай нәрсе емес, иә? Бірақ енді бұл сіздің өткеніңіз ғой. Сіздің өмір тарихыңыз. Не себепті ажырастыңыздар? Сезіміміз бір-бірімізге суып кетті. Менде де ол кісімен әрі қарай тұрғым келмеді. Сол себептен мен кетуді дұрыс шешім деп қабылдадым. Ата-анамен бірге тұрған ба едіңіздер? Иә, бірге тұрдық. Қарым-қатынасыңыз қалай болды ата-енемен? Жақсы, өте жақсы болды. Просто ер жақтан маған сұлулық жетіспеді. Внимание жетіспеді. Меніңше бір толықтай айтпай тұрған сияқтысыз. Өзіне жеке айтсам, не себепті? Енді әдетте жастар ажырасқан кезде сол бірінші айтатын себептері сол ғой енді. Сөзіміз келіспей қалды, жылулық жетпеді деп. Бірақ артын қазбаласаң бірталай себебі шығады сол. Егер сіздер басқа себептері де бар, бірақ қарашы Альбина жан, мысалға отырып үлкен адамдарша
экемиздин сезими суп кетти, эки жакка кете берек десең, сен азыр мындай ыстык-ыстык көз жаштарын жибермесе эдиң, э, студияда. Ол себептер измена болду. Көзге шөп салу болду ма? Э, жолдо көтөр алмадым мен. Калай билип койдуң ой жолду? Телефонна карап жүрдүм. Энди айыл адам сезет ой изменаны. Жүрөгүмө катты алып жүрдүм, басында кетем ба деген ой болду. Бирок үндеме шыдап жүрдүм. Содан кийин энди бир кыз менен сүйлөшүп жүрүп жүр экен, муну билдим. Билдим. Сосын касындагы дос балдары айтты маган, "Осындай, осындай, осындай сарекет истеп жүр" деп да. Мен басында не истеримди билмедим. Сосын өзүнө де жаздым. Мен сени жибере алам, бакыттуу бол, бакыт. Менде ар адам өзү бакыттуу болууга ылайыктуу, мен де бакыттуу болууга ылайыктымын. Ол кызга хабарластың ба? Хабарласкан жокмун. Энди ара карай өздөрү билет, энди сол адамды тандап турсам мен не истеймин? А ол адамды таңдады ма не? Энди тандаган сыяктуу болдум, мен өзүнө сурактар койдум, содан да уже билинди. Акталууга тырысты ма жок элде? Акталмады. Вот сол үчүн мен жибердим. Ана кызга да жазбадым, жазган мен. Тым шешилмейтин эди ол жерде. Жок энди ол кыз баласы билди ме экен анын үйлөнгөн ер азамат экенин? Жок элде ажырашканмын деп айткан. Ажырашканмын. Мени көргөн, мени карындасым деп айтылган. Энди бул жерде кызын кинаси жок деп ойлойм мен. Эси дурс адам. Бирөөдүн күйөүнө жоламайт. Энди ол айтпай турганда ол кыз кинали эмес деп ойлойм мен. Эсе айтса ол жагдайда да кыз жоламас эди. Мындай сурак коеюнчу, кол көтөрүү болдумбу? Жалпы болот эди. Өзүмдөн де болду ол кезде мүнөзүм. Энди эки кабат айылда кайтса гармондор ойнойду, мүнөзүм жаман болду. Айхай шуу чыгара бердим өзүмө өзүм, тисине бердим бәрине. Ол кезде кол көтөрүүгө өзүм апардым деп ойлойм. Сонда сени аягың ауыр кезде кол көтөрдү ме? Бир эки ирет болгон. Бул жайында атаның билетин беди? Атанама эми менин анам бар, акем кайтыш болуп кеткен. Иманда болсун. Анам билди, сосын айтты ол. Ол сенин адамың эмес деди. Сен бактуу болууга ылайыксың. Может, уақыт өте келе біреудің бағы боларсың деген сияқты маған қолдау көрсетті жақсы. Сен жолдасыңа көзге шөп салып жүргенін біліп қойғаннан кейін бұл әңгімені айттың және таңдау сол қызға түсіп тұрғандай көрінді дедің. Қалай көрінді ол саған? WhatsApp-ына жаздым. Осылай-осылай деп та. Сосын басында ақталып бастапты. Сосын мен қарындасым деп айтыпсың ғой, анау мынау деп жайлап сұрап бастадым. Ол кісі айтты да. Одан да қосылмағаным жақсы сияқты деп та. Сол қызбен болғысы келетін ниетін білдірді ма саған сонда? Иә, солай білдірді. Сосын мен де жақсы деп қызға да жазған жоқпын. Ештеңе болған жоқ, әрі қарай өзім жұмыс жасап кішкене жүрдім. Альбина жан, қараш мысалға. Сен қазір бұл әңгімелерді бір өкперенішпен айтып отырсың ба, жоқ әлде толығымен шынымен де мен жібердім болды, ешқандай сезімім жоқ деген бір сенімің бар ма? Сенімім бар. Себебі мен бір адамнан көңілім қалса, екінші рет ол адамға барғым келмейді. Және осыншама дүниелерден кейін, сен жолдасыңмен жақсы қарым-қатынастасың, иә? Жақсы қарым-қатынас дегенде тек енді сөйлесулерің түзу, мысалға енді әйелдер болады ғой, мен аяғым ауыр кезде маған қол жұмсаған еді, оның үстіне менің көзіме шөп салды, ол адамды енді көрмейін, естімейін, мүлдем онымен ештеңе мені байланыстырмасын деп таңдау жасайтын әйелдер бар. Ал сен бала үшін дегенмен онымен сөйлесесің. Бала үшін сөйлескенде тек арасында баланың фотосын сұраймын, не істеп жатыр, бір заты керек емес па? Баланың фотосын сұрайын болғанда дәл қазіргі уақытта балаң Ақтауда? Жолдасыңды? Иә. Бұрынғы жолдасыңды? Иә. Енді қыз тіптен кішкентай болса да бойында бір даналығы бар деп айталар едім, өйткені ақымақ болса иә, енді баланы көрсетпеймін, маған бәрібір әкесіз өссе де деуші еді. Бұл дүниелерді самғат қалай қабылдап отыр екен? Жарнамадан кейін білейік. We'll be right back.
Махаббат үшін күрес. Айсаран өте күшті адам негізі өмірде. Все мои родственники почему-то против него. Күшті адам, өте күшті адам. Сондықтан да қарсы болмауларыңызды сұраймын. Ал Айсажанға достықтан бастау алған. Таныстыққа жетпеген. Я вижу рядом с собой человек. Өмірлік серігін іздейтін жаңа қатысушы кім? Қарусыз майданда жайғасқан жанның шымылдығын түреміз. Сәлден кейін бір болайық. Өмір сынақтардан тұратын өмір, жылатқанды шығатын өмір, сұрақтардан тұратын өмір, ай Самғатқа жаңа үміткер келді, есімі Альбина, 15 жасында, 16-ға қараған жасында келісіммен жігіт алып қашқан екен. Бір балапаны бар, жасы бірде, ажырасқан және ажырасуының себебі көзге шөп салу, және қол көтеру, оның үстіне аяғы ауыр кезде қыздың қыздар. Мысалға, көрермен ойы да екіге бөлінуі мүмкін, е, біреулер айтуы мүмкін, ақыры келісіммен өзің ғашыпсың, ендеше оның бәріне шыдау керек едің, тым жассың, неге асығыс шешім қабылдадың деуі мүмкін, ал біреулер дұрыс, қыздықы дұрыс деп қолдауы мүмкін. Сіздер қандай тараптасыздар, ойларыңызды білгелі болыңыз. Мен келіскенше Альбинаны қолдайым, жарайсың, сені сыйлама адамды, сен де сыйлама. Тем более жаңа айтып жатырсың, аяғы ауыр кезде қол сұқты, қолын көтерді. Қол көтерген адам, бір көтерген адам ол навсегда сен қалған күннің өзінде де қолын көтереді. Және де көзіне шөп салды деген. Бір рет көрген адам ол енді қайталамайым десе де түбінде қайталайды. Сол себепті мойыма, болашағың әлі алда, одан да бөлек ертең сенде бақытты ететін адамдар кезігет. Мойыма мен саған тек жақсылықты тілеймін, бақытты болуға. Әр әйел лайықты. Бала үшін кешіретін едім дейтін қыздар бар ма студияда? Галина, Меруерт, қайсыңызға микрофон бірінші жетеді? Айта кетсем болады ма? Осы тараптан айтқым келеді. Негізі бала үшін мен кешіретін едім барлық нәрсесін. Себебі ол отбасы ғой. Біз өзіміз ол балаға таңдау бере алмаймыз, ата-анасын таңдауын бере алмаймыз. Өзіміз саналы түрде ұрпақ алып келгеннен кейін сол ұрпаққа өзіміз жауап береміз да. Сол себептен де екіге айырылуға мүмкіндік бере алмаймын. Жоқ, Галина, кім? Кешіретін едім. Сосын осы жағдайларда да отырмыз ғой. Мысалы, аяулымды айтып кетсек болады. Майраны алып кетсек болады. Балалары жалғыз қалған, өздері қалып отырады. Аялымның жағдайында егер мүмкін өзінің қазіргі бұрынғы күйеуімен арақатынасы болған кезде мүмкін көмектесер ме деген жағдай ғой. Жағдайына қарап отырған кезде. Жаңағыдай жақсы қарайтын деген сияқты қалып. Бірақ отбасы болғаннан кейін, содан кейін сенім қайда қалады? Сен сеніммен өмір сүре аласың ба потом дальше? Баланың болашағы қайда қалады? Бала екі жақта өмір сүрген ата-анасына қарап, ол бақытты болады деп ойлайсың ба? Мен наоборот, ол тарапты мен қолдамас едім да. Айтып отыр ғой, Майраның баласы бар, аяулымның баласы бар деген сияқты. Мысалы, Құдай басыма салмасын, әрине ондай менде болған жоқ, көзіме шөп салмаған. Мен айтып кетейін, егер де солай көзге шөп салып жатса, болашақта күйім менің 5 балам болсын, 10 балам болсын, мен оны көтере алмас едім, мен ажырасып кетуші едім. Ал жаңағы айтып отырсың ғой, енді балаң үшін енді қалай ол баланың бақыты үшін деп. Егер де сен өзің бақытсыз болып, сонда сен ойлайсың ба, балаң бақытты болады деп, Меруерт? Камила ханым, өзің бақытсыз боласың. Негізі Майра да дұрыс айтты. Мен айта салайыншы. Диана маған айтып жатыр ғой. Бұл тараптан айта салайыншы, эгоистық тарап көз қараспен қарайды деп ойлаймын. Жоқ, мен негізі мен Майрамен толықтай қосыламын. Егер де шыны керек, балаға да оңай емес екі жақта күніге ұрыс көре беретін болса, егер ата-анасы түсінбейтін болса, бала одан негізі сайын бақытсыз болады да. Дұрыс, негізі екі жаққа кетіп, наоборот, әкемен де, анамен де араласқаны негізі жақсы деп ойлаймын. Чем күнде ұрыс естігеннен көрі бала. Иә, мен де жаңа Меруерт айтып келіп жатыр. Баланың әке-шешесінің күнде қырылысып, анасын ұрып жатырғанын көріп, жаңа психологиясына нұқсан келтіргенше, керісінше екі жақта жүріп, анасымен де кездесіп, әкесімен де кездесіп, жақсы, тыныш балалық шақ өмір сүргенін мен қолдайтын едім негізі. Иә, Камила ханым, мен де айта кетейінші осы жерде. Кім қарындасым, Альбина, иә? Мен сенің анаңа ешқандай не тақпаймын, бірақ менің өзім ойым енді. Мен де қыз тәрбиелеп отырмын ғой, мысалы, менің қызым почти семен почти жасты деп айтайыншы. Негізі сені сол алып қашып кеткен кезде сенің анаң әкем жоқ деп айттың ғой да. Анаң негізі сол сәтте, сол моментте барып артынан сені жұлқылап, сен жоқ, мама мені жақсы көремін, мен сенікі ол кезде білемін, түсініп отырмын. Балалық бір махаббат болды, ол солай негізі болған. Сол кезде соған қарамастан сені анаң алып кету керек еді. Жоқ қызым, сенікі жайма, сенің әлі болашағың бәрі алда, сен әлі оқу керексің, өсу керексің, жұмыс істеу керексің деген сияқты. Сол себепті бұл жерде сенің анаңның кінәсі бар деп ойлаймын.
енді қатты тимесін анаңа, бірақ қазір енді арты қалай отқан көріп отырсың ғой мысалы, дұрыс па? Өзіңде жылап отырсың, ажырасып кеттің мысалы, балаға ол бал, оның ешқандай кінәсі жоқ. Ертең бала жәутен деп өсет мысалы, шын. Ол сендер екеуің бірге болмасаңдар да, балаға қиын болады болашағына. Уже болашағы уже қиын деп айтайыншы, сол себепті бұл жерде мен Камила ханым айтайын, анасының кінәсі көбірек деп ойлаймын. Анасы алып кету керек еді негізі. Сразу сол момент алып кету керек. Жолқып бос машинеге салып, сені алып кету керек үйге. Болды. Енді мен айтсам бола ма? Енді өткен жаққа өкініш жоқ. Өкінішім жоқ. Енді болар зат болды. Енді ол қайтып келмейді. Және де анама да ренішім жоқ. Өз-өзіне ренішіңіз бар ма? Өзіме де жоқ. Сіз балаңыз нешеде дедіңіз? Бірге жақындап қалды. Бірге жақ, бір жаста. Кімнің қолында қазір? Әкесінің. Әкесінің қолында. Бір жылдық баласы. Ол жерде сіз өзіңізді кінәламайсыз ба шындығыңызден? Ей, мен жас кезінде не істеп қойдым? Ей, қыздар, өйтпендер, бір ақыл кеңесін айтатын орнына, мен оны нормально, спокойно қабылдаймын деп айтасыз. Мен үшін, мен по моему мнению, осындай жастар, осындай нау норма ретінде қабылдап, сіз кінәй болмайды, с вами ничего не случится. Әкесінде де ештеңке болмайды. Өсіп атқан бала қайда қалады? Өсіп атқан бала мамасыз бір жаста қалай басыма сыймайды? Мен айтсам бола ма? Әрине, әрине. Енді бала екі жақта да жүре береді деп айтылды. Және ер адам болған соң, ер бала болған соң өз қаны, өз үйінде ертең ол сол үйге келіп алып. Ол сүт жеу керек қой мамасы бір жаста или жемей ме бір жаста? Мен де тәрбиемді беремін. Мен де өз қолымда. Сүт жеу керек қой, маманың сүтін жеу керек қой. Сүтті ішет. А, ішу керек. Жоқ. Мен айтқым кеп тұр да, айс шілей үйтіп несеп кетпекші, кішкене қыздың тағдырына қарап көрек. Бәлкім оның 15 жасында тағдыры қиын болып жатқан шығар, ол қиналып жүрген шығар, ол сабақ оқи алмай жүрген шығар, сосын ол сол өмірінен қашып, тұрмысқа шыққысы келіп, солай өмірін өзгерткісі келген шығар. Өткен өміріне сөз тигізіп атқан жоқпын. Қазіргі уақытта, қазір екінші қателік неге келіп жасаватсыз? Қазір балаңыз ана жақта ма? Ана әкесінің қолынан алып өзіңіз тәрбие беріп, сүт тамағын берсеңіз, қазір екінші 18 жаста келіп алып, сабақтың дамыту орнына, жұмысты істеп, балаңызды асырау орнына екінші бай іздеуге келіп жатсыз. И ол үшін мен сөз айтқым жатырмын. Қателігіңізді қайтадан жасауға келіп жатсыз. Жап-жас жігітке, жап-жас жасыңызда. Соны түсінбей жатсыңдар сендер. 18 жаста қыз, 15 жаста, ладно, қателік жасадыңыз. Оған сөз жоқ, ол алланың сынасы. Бірақ қазіргі уақытта сабақ оқып, университетке түсіп, жұмыс істеп, балам ерте қандай тамақ берсем болады, әкесі қыспасын деп өз қолымда қалай жасай болады, ойлаудың өрі эгоистично 18 жаста 2006 болып екінші бай іздеп жатсыз. Бастарымыз қайда? Мен ойлау қабілетіміз, миларымыз қайда? Иә, жылайсыз. Мен үшін норма дейсіз. Ама ренжі жоқ. Неге өз-өзіне ренжімейсіз? Неге бала өскенде сізге ренжімейді? Ол қызды сөгетін, сынайтын ешкім емес. Қалай ешкім емес? Біз оның тағдырын кешіп көрген жоқпыз. Біз отыратқан кімбіз онда? Жоқ, ну слишком не надо. А ол что? Света, что я слишком сказал? Слишком мне не айттым. Жылатып отырсың ғой қыз. Жылатса, жыласа не болады? Шындықты жылатып айтады. Мен не жаман айттым? Людям свойственно ошибаться. То, что она вышла в 15 лет замуж, это ничего страшного. Сіз есту қабілетіңіз қалай? Жақсы ба? Жақсы. Қош келдіңіз бізге бір болайыққа. Мен айтып жатырмын. Бұрынғы өткен өміріне сөз тигізіп жатқан жоқпын. Қазір 18 жасқа келіп неге екінші қадам, екінші қателікке жасап жатыр? Потому что бір жылдан кейін екінші бала ажырасып, қайтадан бір баласы папасына бере салса жүреді спокойно. Енді сабағат ұнап қалған шығар, күйеуге шыққысы келеді шығар. Жас қой қыз, жас. Жас болса ше. У нее не учебы, не образование, жұмыста жоқ, қалай асырайды енді? Келіп Шахмырза айтқан сөзі бар. Үйлену мәселені шешпейді. Сіз ойлап жатқандай, менде балам бар, мен үйленемін, болды деген сөз емес. Үйлену өзіңді өз қолына алмасаң, жауапкершілік өз қолдарымызға алмасақ, үйленіп ештеңке шешілмейді, может, сіз ойлатқан шығыс сияқты. Альбина, дұрыс емес па не? Кеңсеңізді түк ұстап, жыламай. Екінші бай іздеңіз деп жатсыз. Екінші бай емес, өзіңіздің бақытыңызды сынап келіп отырсыз, жыламаңыз. Біз сізді түсініп отырмыз, сізге қиын, өзіңіздің тағдырыңызды қазір айту. Мен түсініп жатқан жоқпын. Мен түсінбесең отыра берші, пожалуйста. Мен отырмын, мен түсінбей отырмын. Түсінбей отыра бер. Менің сұрағыма жауап бере салсыншы. Сонша сүкпендер қызды. Жоқ, Гауһар, жаңағы сұрағыма жауап бере салсыншы, өтініш. Неге 15 жасыңызда тұрмысқа шығамын деп шештіңіз? Сол кездегі тағдырыңыз қиын болып жүрді ма? Соған жауап беріңізші. Неге? Расымен де негізі сөзің жаны бар. Мен сізді қорғап тұрған жоқпын. Дұрыс деген нәрсе емес, 15 жасыңызда тұрмыс құрғаныңыз. Неге қайтадан екінші рет сондай тағдырды кешіп тұрып, қайтадан тұрмысқа шығамын деп отырсыз? Қатты пікір айтпауларыңызды сұраймын. Мен
Альбина, қараңыз, сізге жабылу деген, егер екіші адам сізге бірдей қарсы пікірді тоқтамастан айтса, иә? Бірақ бұл жерде нақты қарсы пікірін айтып жатқан ол Айса жан ғана. Қыздар сізді жақтап жатыр. Бәлкім қыздардың сөздерін сіз елемей жатқан шығарсыз. Айса жан, сенікі дұрыс емес, қалай олай айтасың деп айтайын десем, бір жағынан сөзінде жан бар. Толықтай келсем деп айта алмаймын, бірақ дегенмен жан бар, иә? Өзіңізде келісесіз бе? Жоқ, келіспеймін. Келіспейсіз. Сіздің ойыңызша үйлену барлық мәселені шешеді. Үйлену деген не? Енді айтып түсіндіріп кетейін. Мен айттым бала жайлы. Және де енді сұрамауыңызды сұраймын, қайғайсына да. Мен айттым, бала екі жақта да жүре береді, бірақ мен дұрысына ойлап қарасам, бала өз үйінде, өзінің қанында, қасында болған дұрысырақ. Мен балаға қараймын, мен де қасында болады бір ай, екі ай, әкесінде де тұрады, баланың жағдайы жақсы. Баланың қарны толық күйі бүтін дейсіз, мен ертең күйеуге шыққан жағдайда, енді менің ойымша, мен де жүре бермеймін бүйтіп жалғыздан. Күйеуге шыққан жағдайда да баламды ертіп алып кете алмаймын басқа бөлек үйге. Альбина, қараңыз, қанда қалған дұрыс бала. Өте. Енді ол сіздің көзқарасыңыз бойынша, иә. Бір жағынан дұрыс қарас. Бірақ Айса жанның айтып тұрғаны мынау. Бір рет 15 жасыңызда күйеуге тиіпсіз. Енді бәлкім сіз үшін қателік емес шығар, бірақ басым көпшілік үшін бұл қателік болып есептелуі мүмкін. Иә, кәмелет жасына толмаған қыз баласы күйеуге тиді, балалы болды, енді қазір жалғыз деген сияқты. Енді жасыңыз небәрі 18-де ғой дейді. Неге сол қателікті қайтадан қайталауға тырысып жатсыз? Неге оқу оқымайсыз? Өзіңізді жаңағы неге дамытпайсыз? Неге бір толыққанды аяққа нық тұрған азаматша болып, содан кейін күйеуге тию мәселесін неге қарастырмайсыз деген сұрағы. Мен мысалға қазір сізге жұмсақ жеткізуге тырысып жатырмын. Мен енді бірден күйеуге шығып кетуге келеатқан жоқпын. Бұл таныстық алаңы болған соң танысып көргім келеді. Мен өзім жалғыздықтан былай айтқанда шаршап кеттім. Бірақ мен қасымдағы тұратын адам керек. Сіз жалғыз емессіз. Сіз 18-де жалғыз емессіз. Сіз жалғыз емессіз. Сізде балаңыз бар. Жап шаудың, сөйлемеш маған қарай. А мен не айтып жатырмын жама? Сіз мен тұратындаршы, тұратындар. Мен бұл қызбен бұл қызды түсінуге тырысып жатырмын. Мен бұл қыздың арқасында осы сізбен пікір таласып, басқа кішкентай қыздарға өсіп жатқан ақыл кеңесімізді берейін деп жатырмын. Сіз неге ашуланасыз? Ашуланбаңыз. Мен жаман ештеңке айтып жатқан жоқпын. Жалғыздықтан шаршадым деп жатырсыз. Иә, ал жалғыздық тек қана Аллаға шаршау. Жарасқан негізінде, бірақ жасыңыз 18-де, балаңыз бар, анаңыз бар. Қалай өзіңізді жалғыз сезіп жатырсыз сіз? Бізде жалпы жас поколениеда мынандай мәселе бар. Я одинока, маған мамамның вниманиесі жетпейді, маған папамның вниманиесі жетпейді. У меня мына жерім, я с утра не то, не те яйца покушала. Бүгін слишком қатты жылы болмады деп мынандай мәселе үлкен мәселе жасайды негізі. Сол үшін мен сізге нақты конкретті айтып жатырмын. Сіз жалғыз емессіз, сіздің балаңыз бар. Ол баланы сіз... Я, мен енді қалай айтсам болады? Ауыр айтпаш ең бастысы. Ауыр айтпаймын мен. Просто балаңызды өмірден сырт жіберіп папасына бере салдыңыз. Сол үшін мен ішім күйіп жатыр. Мен бере салған жоқпын, екі жақта да жүреді деп айттым. Екі жақта жүре берсін. Мені де ата-анам ажырасқан. Мен сізді түсінемін. Енді ажыраса олар өзінің кінәлерінен. Былайша негізі қарап отырсақ, ішімен жап-жақсы адамның отырып тілін шығарамыз оны іште ше. Басқа да пікірлер айтып, иә, орынды мысалы Айса жан айтып отқан орын басқа да. Мысалы бағана қателікті басып жатсыз деп жатыр ғой. Басқа бір қателікті басып жатсыз. Мысалы сіз алдын қара қатынаста изменадан таяқ жеген болсаңыз, сіздің келіп тұрған адамыңыз да белгілі бір уақытта, белгілі бір дәрежеде измена жасаған адам. Ол рас. Ол рас, иә. Мысалы сіз де оны басыңыздан өткерген болсаңыз, Самғат та басынан өткерді. Ол да оның дәмін көрді бір. Сіз де одан таяқ жедіңіз. Ал бірақ сіз сол жасаған адамға қайтадан өзіңіздің тағдырыңызды бір сеніп тапсырмақшы болатсыз. Қалай қарайсыз бұған? Мен жалпы танысып, сөйлесіп көрейін дедім. Мен оның алдындағы болған оқиғаларды білмеймін. Бірінші танысып көрейік, сосын көре береміз. Самғаттың алдыңғы арақатынасы жайында естіп пе едіңіз, көрген пе едіңіз жалпы? Жалпы көрдім. Бодамен, иә? Иә. Және ол таныстық не үшін тоқтағанын білесіз бе? Білмеймін. Білмейсіз, иә? Көзге шөп салу мәселесімен тоқтаған болатын. Яғни осы жерде Алматы қаласында көзге шөп салу деген қандай болады вообще? Көзге шөп салу деген әртүрлі болуы мүмкін, Самғат. Әртүрлі болуы мүмкін. Қара, күйеу мен әйел болған кезде
мысалға басқа әйел адаммен барып кездесіп келсе, онда ол көзге шөп салу, я? Қызбен жігіт болып жүрген кезде, сен басқа қызбен тіпті хат алмасып, жазыссаң да, бір белгілі бір уәделер берсең ол қызға, ол да көзге шөп салу болып есептеледі. Солай есептеледі ме? Сізден сұрайын, Шалбина. Я дейді. Және, Альбина, сіздің дәл ажырасуыңыздың мәселесі Самғаттың бұрынғы арақатынасында болған. Әли өте орынды сұрақ қойды. Не істейміз? Қалай шешеміз бұл мәселені? Альбина, бәлкім, мен қателесіп қалыппын. Ендеше мен тұрып кете берейін. Таныспайын, таныстықты жалғастырмайын дейді ме екен? Жоқ, әлде бұл мәселе емес мен үшін дейді ме екен? Жардым. Көзге шөп салу себебімен ажырасқан Альбина Самғатқа келіп отыр үміткер болып, Самғаттың тарихында ондай дүние болған. Енді сіз бәлкім ол жайлы білмеген шығарсыз, бірақ қазір хабардарсыз. Және пікіріңіз қандай? Мен Самғаттың өзіне жеке сұрағым бар еді. Жалпы әйелі, баласы бар әйелге көзқарасыңыз қалай? Ойбой. Негізі талап осында келген кезде, талабымызды сұраған кезде ажыраспаған болса деп жалпы жазамыз ғой енді барлығымыз. Енді өзім үйленбегеннен кейін мысалы Альбинаның ситуациясын бір жағынан енді түсінуге қарайсың енді, бірақ та ол жерде бүйтіп кім кінәлі, бұл жерде кім қандай ұрыс болды, кім не істеді деген нәрсемен мен өйтіп разбираться еткім келмейді, шынымды айтайын. Негізінде енді ондайға көзқарасым бір түрлі болады негізі. Бірақ Самғат үміткер ханым айтып кетті ғой, баламды әкесіне тастап кетемін. То есть сен ертең болашақта үйленіп жатсаңдар да, бала әкесінің қолында өссін, әжесінің қолында өссін, баланы алып бармаймыз десе де, ол маған принципиалды нәрсе. Бірақ осы жаңа сен негізі көзге шөп салу дегеннен шықты ғой, көп нәрсе ше. Бірақ біздің арамызда оған даттайтындар да бар, мақтайтындар да бар. Жалпы кешіре алатындар бар. Бірақ соның ішінде Изменаны көзге шөп салуды ақшасы көп болса да кешіре алатын жандар бар арамызда. Оның ең керемет көрінісін көрсеткен алдында, аяулым, менің ақшам жағдайым жасап тұрса, оны кешіре алам, ал жағдайы болмаса, мен оны кешіре алмаймын деген пікірдің бір иесі аяулым еді. Болды ондай пікір, иә. Иә, мен алдыңғы эфирларда айтқан болатынмын, бірақ айта кетейінші, мына жерде барлығы сен ақшасы көп болса, көзге шөп салғанда кешіремін деп айттың ғой деп көбісі айтып жатыр ғой. Бірақ менің көз қарасым өзгерді. Шын айтам, соңғы кездері менде жаңағы депрессия, выгорание болғаннан кейін, мен психологқа жүгінгеннен кейін, біраз нәрсеге көз қарасым өзгергендіктен, мен сол айтқан жаңағы пікірімді қайтып алғым келеді. Мысалы, сол уақытта қандай оймен айттың оны? Ақша негізгі сенің өміріңдегі басты факторлардың бірі ақша ма? Дүние ме? Дүние үшін, дүние ардан да намыстан да қымбат па? Жоқ, олай емес. Мен алдында мына жерде ортаға шыққан кезде де айтқанмын, бәрін неге бәрің ақшаға тіреліп қалғансыңдар? Ақша тек өмір сүру құралы деген. Ақша өмір сүру құралы, бірақ сол құралды өзіңнің намысыңнан көріп отқан біз емес мына сен. Ақшасы жоқты кешіре алмайсың. Али, сен естіп отырсың ба? Мен сол уақыттағы айтқан пікірімді қайтып алдым деп жатырмын. Мен менің өмірімде маған көзге шөп салу болмағандықтан мен солай айтқан едім. Ал егер былай сұрақ қойсақшы, сенің өміріңде бір ер азамат пайда болды, бірге тұрып жатсыздар. Сенің балапаныңның толықтай еміне барлық қаражатын кәдімгідей салып жатыр. Балапаның емделу үстінде кәдімгідей нәтиже көріп жатсың. Және сондай сәтте көзге шөп салу болып қалса, сен сол сәтте тоқтатып тастайсың ба қарым-қатынасты сол ер азаматпен? Жоқ, әлде жалғастырасың ба балаң үшін? Жоқ, тоқтатып тастаймын. Жоқ, бірақ менің... Тоқтатып тастайсың. Не айтқың келді, Әли? Меніңше тоқтатпайтын секілді. Өйткен алдында да андай нәрсе ол. Біресе тоқтатам дейді, біресе тоқтатпаймын дейді. Мысалы, ақшасы бар деп тұрды, асынсыз ба әдемілеп айтып кетті. Бүгін уже андай ойлар осындай пікірлерге келген кезде, мен андай сын сағатқа келген кезде, жоқ, мен ойымды өзгерте саламын дейді. Бәлкім ішіме баған андай ғой, ақшасы егер көп болып жатқан жағдайда, мен қайттан психологтың көмегіне жүгіндім, одан кейін ойымды өзгерттім. Негіз керек шығар маған. Несі даже өзгертпесе де несі жаман оның? Қалай? Өзгертпесе де несі жаман оның? Несі жаман? Иә.
Anandай нәрсе ғой. Жоқ, тұра-тұра қандай нәрсе? Әли айтып берсінші ба? Әлидің өзін айтатын сөзі бар еді ғой негізі. Абай атамыздың айтатын сөзі бар. Өзгермеймін деген адам тілін кесер едім деген сияқты. Өзгермеймін деген адам тілін кесер. Өзгергісі келіп тұр енді. Реально қателесіп қалыппын деген сияқты қалып. Жоқ, енді ол нәрсе қойды. Енді осы жоқ. Ақша да емес. Соны айтынашы маған. Деп айтты. Ақша үшін Исминнан кешірген ба? Иә, не үшін 30 плюс жастағы қызға өзі өмір көріп болған адама ауырып атқан баласымен несі жаман ол қазақи бауырымыз айтып берші ма? Несі жаман, несі жаман дейсің ба? Ар үшін Ақша мен арды бір ор бастор бір де санатқа қойған ақшасыз арын төгіп атқан сен мысалысың ғой Галина екеуіңдер. Ал не ал? Қалай қалай? Ақшасыз ардарын түсіріп атсыңдар ғой. Ақшасыз Инстаграм арқасымен даже безденек сендер намыстарын арындарын түсіріп атсың. Мысалы қандай жағдайда айтшы? Мысалы мен болған кезінде видео түсіріп Галек радио теск моншақ уху дегендер не ол енді? Қара, енді сол нәрсе сен арыңда мынаште біреудің намысын түсірді ма? Бірақ сенің де айтып атқан пікірлерің мынаште. Осы жаңағы кеп атқан неге деп атлас алу оңтта мысалы көңіліне тиді. Өзінің көңіліне тиді. Конкретно нақты намыс туралы, арыз туралы айтып отырсың ғой, дұрыс па? Мен саған қойып атқан сұрақ, ауырып атқан баласымен 30 жастағы 30 жастан өтіп кеткен әйелінен қайындағы махаббат керек, ақша ғана керек болды. Жауапкершілік еркектің сыйластығы ақшасы болды. Қара, енді мен саған айтайын. Мысалы жағдайын жасап атыр. Жағдайын жасап атыр. Сөйтеді да ол жігіт измена жасайды, жасады. Соны кешіре салады. Кешіре салады, ал не ол? Ақшасы жоқ кешірмейді. Кешірмейді, ал не ол? Қара, саналы түрде. Несі жаман, ақшасыз еркектердің тек болшы, ақшасыз еркектер тек қана соны айтады. Маған ешқандай зиян келіп жатқан жоқ, өйткені, я прекрасно понимаю, что взрослым женщинам с больным ребенком нужны бабки. И ол факт, ақша ғана керек, ешқандай өтірік махаббаттарың, сыйластырған, мә жаным самса жеші, ертең мен саған құлағынан бір жаным жаным дейін деген керек емес бауырым. Қара, енді біз қарасыз, мысалы сенің де әйелің. Әйелім. Кешіре бересің ба? Кешіре берем. Әйел маған 1 миллион берсе, ой, жаныма үшін өзім ақ. Бара бер дейсің, короче, сен әйелің ақша беріп қойды, бара бер барып. Анаумен бола бер, мынаумен бола бер. Ақшасы таусылған кезде маған кел қайтар. Мені олай салыстырма. Сол нәрсе ма сенің бастапқы нең? Оны мен изначально еркек басымен ондай қызды әйелді таңдамаймын да болды. Бірақ біздің еркектерге, біздің елімізде 30-тан асқан қыздарға махаббат, құлақтан лапша керек емес. Конкретно сыйластығы мен ақшасы ғана керек. Болды. Қара, сен бүйтіп айтып тұрсың ғой, Қазақстандағы 30-дан асқан әйелдер, сендер ақша үшін ғана өмір сүріңдер, ақша үшін артта сатыңдар, намыста сатыңдар деген нәрсе ғой. Сен үндеуің бар. Қабілетің ана Гауһарда жоқ кетті ме не біле? Или жүнгода болып тұрасыңдар, сен есіңді ұмытсың ба? Сен естіп отырсың ба? Сенің үндеуің қарап отыр. Өте қатерлі нәрсеге барып отырсың. Қазақстандағы 30-дан асқан әйелдерге ақша үшін кез келген нәрсеге барыңдар, кез келген нәрсені кешіре алыңдар деген нәрсе. Олай айналдырма сөзіңді бауырым. Сен сол нәрсеге барып тұрсың. Мысалы қара, оның жігіті оны қамтамасыз етеді. Оны сендер өздеріңіз. Бүйтіңізші қыздар жігіттер, бір-бірден сөйлесек, уақыт жетіп жатыр, әрқайсыңыз пікірлеріңізді айтасыздар. Әли, пікіріңді аяқта. Иә, сол нәрсе ғой, мысалы кез келген нәрсе рұқсат беріп тұр ақша үшін. Менің жағдайым жасай бер, барда кіммен болсаң онымен бол. Ортадағы тазалықты да сенімділікке де қол қойдым мен. Бірақ ақша болсын, дүние болсын, сол нәрсенің бірінші ең бір жүрегімізге кіргізіп алайық деген нәрсе. Сөзімді бұрып ұстадың, сөзімді 880 бұрмалаған жоқ. Менің аузымнан сөз бөлмеші бауырым, менің аузымнан шыққан нақты сөз. 30 жастағы өскен әйеліне ауырып атқан бәлеме баласымен өсіп атқан ендігімен ақша керек жағдайда махаббат ешнәрсе керек емес, тек қана жігіттің жауапкершілігі мен ақшасы керек болды. И ол өмір, это жизнь, брат. Біз мен сен сияқты кітапта оқып атқандай сөйлей аламын. Ей, намыстарың қайда? Где ваше уважение к себе, как книги? Но өмір ол кітап емес, бауырым, иә? Айт. Амила ханым, мен осы жерде айтып кетейінші, кім Али, сен айтып жатсың ғой, сен сондай үндеу жолдап жатсың деп, бірақ сондай жаңағы әңгімені шығаратын сен сияқты адамдар, себебі алдында мен ортаға шығып үміткеріме сыйлық жасаған кезде сендер барлықтарың жабылған болатынсыңдар, балаңа берген ақшаны сен болсадың деген сияқты. Сондай Али кімет, о кезде Айсажан болмаған болатын, сен берген балаңның ақшасын қайда жұмсадың деген сияқты. Өздерің сондай жаңағы тақырыпты әңгімені де басқа жаққа, жаман жаққа бұратын сен сияқты. Бірақ қателесесің, бірақ дәл сол сыйлық берген уақытта мен қолдаушылардың бірі, мен болғанмын сені. Жоқ, осы әңгіменің бәрін айолым өзің шығарған жоқсың ба? Сен алдыңғы неде ақшасы болса болды, изменен кешіремін деген әңгімені өзің шығардың ғой. Енді қазір неге Алиге сені просто Айсажан қазір Алиді сөзбен жеңгеннен кейін Айсажанның позициясын жақтап отырсың ба? Қара, мысалы мынандай нәрсе, өзің қарашы, өзің ерекше балаң бар. Ерекше балаңа жоқ. Ерекше балаң. Ерекше балаң ойлаш, ол бір Құдайдан келген сынақ қой. Енді сол нәрсені қасыңдағы жігіттің бір арсыз болмаса, сондай дүниемен келген ақшаға емдеу, басқа нәрсе істеу,
өтте қиын нәрсе, оның бір зияны тиет, мен саған айтайын, саған тимесе де сол балаңның болашақ өміріне тиет. Жалпы қазақта сол ырымдары, басқалардың бәрі бекерден бекер емес, мен саған айтайын. Али, сен қай құлағыңмен естіп отырсың? Мен сол кездегі айтқан пікірімді қайтып алдым, ойымды өзгерттім деп айтып отырмын. Мен сондай ер азаматқа шығып, изменасын кешіріп тастап, мына жақта отырған жоқпын ғой. Аяулым, қараңыз, онда барлығымыз бір пікірді айтып, bir pikirde kaytolatın olsa onda mesela ben bugün jaman sürü aytılam da erten ortağa çıkıp sol söz jo toqta qara sol mesela mende ümitkerim bar ümitkerimde bu şer datta bolam da erten ortağa çıqamda bolt men sözüm qaytıp aldım aynalayın keşire sal deyim sonda mağan eşkim ängme aytpa kerek pa başqa başqa onu sen aytpay qoş sen ümitkeri merberttin ümitkeri bolgan kezde boldı mına jerde onda ängme aytpañdar dep söz berdim dep alıp keşe kelip alıp ortada turıp öleñ aytting da merbetke qarap sen de eki söylegende eki jañağı er azamatqa jaraspaytın biraq men öz sözümden qaçqan joqpın go Мен қашан өз сөзіммен қаштым. Мен ол жерде қарадым дедім, мойындадым. Барлықтарын көрінде қарадым. Мойындаған жоқсың, сен жақсы көрмеймін деп айттың. Бірақ әлі де жақсы көресің. Эфирдің сыртындағы бәрі көріп жүр. Оң тима вообще басқаша. Жо, аялым, андай нәрсе ғой. Тығырыққа тірілген кезде просто сөзден сүйіріп кетіп, басқа позицияға қарай қашып кету. Просто Айсызжан бұл жерде сөз тараптаудан бәрін алады да, бүйтіп бас алады да. И сен қазір Айсызжан артына қарай просто тығылып қалып жатырсың да. Ол сөздің бәрін қара сен бұрмалап жатырсың да. Әлігі айтып атсың. Сендер саналарыңмен андай әңгімелер шығарасыңдар. Бірақ әңгімен бәрін шығарған өзің ғой. Ақшасы бар болса болды мен изменантта кешіре берем. Ол кіммен жүрсе де өзі біледі. Маған просто ақшасы керек деген әңгімені өзің шығарған аяулым дейді ме? Шығардым, бірақ сол кездегі айтқан пікірімді қайтып алдым. Себебі көз қарасым өзгерді деп айтып отырмын ғой. Жоқ, вот мен түсінбей тұрған нәрсе қалай? Онда осы жерде барлығымыз айтқан сөзіміздің таяқ жедік қой, қаншама рет. Шақ мырзадан да ескертулер, қаншама рет барлығымыз таяқ жедік қой. Оны аяулымға айтпай, онда бірінші ана алдында тұрған ақылды, сақалды жігітке айтасың. Ол жігітке де айтқанмын. Содан басып Алиға өту керексің. Сен басынан бастап қарай отыр. Айсызжан қара. Бірақ Айсызжан қараш мысалға аяулым айтып жатыр ғой. Сенің айтып жатқаныңмен келісіп жатқан жоқ ол. Мен аяулым үшін емес. Аяулым оны мен әрине түсінеміз. Елдің алдына отырған енді жігі мына жерде қатысушылар бізде бәрі енді правдивый енді ақылды болғаннан кейін иә мен олай деймін бірақ өмірде қарайтын болсақ Камила ханым ондай жағдайда бола тұра бір екі бір изменаны кешіретін адамдар бар и олардікі дұрыс емес деп айта алмаймын өйткені у них есть благо во благо будущего своего ребенка закрыть глаза это норма и мен үшін ол қауіпті жағдай емес онда аяулымның бүгінгі беріп жатқан жауабы алдыңғы оларда берген жауабы да екеуі де мен үшін түсініксіз мысалға ол жақта контекстте ерекше балапаны болмаған еді иә бірақ ол кезде ақшасы болса мені қамтамасыз етіп отырса болды мен кешіремін деген еді ал бүгінгі айтылып жатқан контекстте ерекше баласын қосып жатырмыз әңгімеге ерекше баласы бар әйел ретінде мен айтайын ана үшін ерекше баласына қаражат керек болып жатқан кезде намыс та ар да ұят та барлығы екінші планға кетіп қалады барлығы бірақ аяулым бүгін онымен келіспей отыр қызық ортада альбина отыр және альбина әлі де жауабын берген жоқ самғаттың тарихында болған көзге шөп салу мәселесінен кейін ой өзгерді ме жоқ па жарнамадан кейін білейік